Сәлематсыздар ма, құрметті студенттер! Бүгін тағы бір қылмыстың құрамы, біздерде тақырып, яғни қылмыстың субъектісі. Өткен жолғы лекция барысында мен сіздерге айтып кеттім, қылмыстық заң бойынша тек қана жеке адам қылмыстың субъектісі ретінде танылады деп. Яғни мекеме, ұйым, кәсіпорын біздің қылмыстық заң бойынша қылмыс субъектісі болып танылмайды. Сондықтан да біздер нақтырақ жеке адам қандай жағдайда субъекті ретінде танылады, оның қандай белгілері бар, міне біздер осы мәселелерді айтып өтеміз. Қылмыстың субъектісі ретінде қылмыс жасаған адамды айтамыз. Бірақ кез келген қылмыс жасаған адам субъекті ретінде таныла ма? Әрине жоқ. Оны субъекті ретінде тану үшін міндетті түрде мына белгілерге біздер көңіл бөлуіміз қажет. Бірінші белгісі – жеке адам. Екінші белгісі – есі дұрыстық. Үшінші белгісі – қылмыстық жауаптылық жасына толуы. Бірінші, яғни жеке адам ретінде анықтайтын белгі не нәрсе? Жеке адам ретінде анықтау үшін оның құқықтық мәртебесін көрсетуіміз қажет. Яғни ол кім? Қазақстан азаматы ма, шетел азаматы ма, немесе азаматтығы жоқ па? Міне, жеке адам ретінде осындай құқықтық дәрежесін анықтаймыз. Екінші, анықтайтын нәрсеміз ақыл есінің дұрыстығы. Ақыл есінің дұрыстығын анықтау дегеніміз екі критерий бойынша көрсетіледі. Заңдық критерий және медициналық критерий. Заңдық критерий деп отырғанымыз не нәрсе? Адам өзінің әрекетінің теріс екендігін, қылмыс екендігін түсінуі және өзінің әрекетіне неғылуы жетекшілік жасай білуі. Кейбір жағдайларда мынандай болады. Әр адам өзінің әрекетінің дұрыс емес екендігін түсінеді, бірақ оған жетекшілік жасай алмайды. Мысалға пиромания деген бар. Пиромания деген, яғни өртеп жіберу, бір нәрсені бүлдіру деген сияқты нәрселерге клептомания деген бар. Біреудің нәрсесін жай тіпті керек емес болмаса да ұрлап алатын. Міне, бұл жағдайда ол өзінің әрекетін дұрыс емес екендігін түсінеді, бірақ та оған жетекшілік жасай алмайды. Міне, осындай жағдайлар болуы мүмкін. Сондықтан да қылмыс жасаған адамның әрбір адам өзінің әрекетіне заңдық тұрғыдан заңдық критерий ретінде бірінші, яғни оны дұрыс түсіне білуі қажет, екінші оған жетекшілік жасай білуі қажет. Ал енді медициналық критерий деп отырғанымыз не нәрсе? Медициналық критерий деп отырғанымыз ол адамның ақыл есінің дұрыс болып өзінің әрекетіне жетекшілік жасай білуі. Бұл арада медициналық тұрғыдан ақыл есінің дұрыстығын анықтайтын белгілі бір аурулардың түрі анықталған. Оларға қандай ауруларды біздер жатқызамыз? Ол мынандай топтарға бөлінеді. Бірінші, созылмалы психикалық ауруы, психикасының уақытша бұзылуы, кем ақылдылық, психикасының өзгеде дертке шалдығуы. Егер де медициналық тұрғыдан осы топқа жататын аурулар болатын болса, онда біздер ол адамның ақыл есінің дұрыс емес ретінде танып, қылмыстық заң бойынша жауапкершілікке тарта алмаймыз. Қылмыстық заңда ақыл есінің дұрыстығы туралы мәселе айтылмаған, тек қана ақыл есінің дұрыс еместігі туралы айтылған. Ақыл есінің дұрыстығы туралы, оның категориялары туралы басқа елдің заңдарында әрине көрсетілген. Біздерде ол мәселе әлі де қарастырылуда, зерттелуде. Мүмкін болашақта ақыл есінің дұрыстығы және оның категориялары туралы мәселе заңға жеке бап бойынша енгізілуі мүмкін. Қазіргі таңда біздер, яғни ақыл есінің дұрыс еместігі туралы мәселелерді қараймыз. Енді созылмалы психикалық ауруы дегеніміз не нәрсе? Бұл яғни бұған әртүрлі шизофрения, эпилепсия, үдемелі сал, паранойя деген сияқты аурулар жатады. Яғни ол адамның миының психикасының бұзылуына байланысты, осындай ауруға шалдығуына байланысты өзінің әрекетіне неғылмайды, жауап бере алмайды.
өзінің есеп не қойғанын біле алмайды. Сондықтан да біздер ол адамды ақыл есі дұрыс емес адам ретінде тани аламыз. Екінші, психикасының уақытша бұзылуы дейді. Өзі айтылып отыр, ол бірнеше минуттарға созылуы мүмкін, бірнеше айға созылуы мүмкін. Мысалға, қазақтарда құс келді ауруы бар деп айтады ғой, мысалға, сол уақыттарға тап келуі мүмкін. Сол уақыттарда адамның психикасында не болады? Әртүрлі ауытқушылықтар болады. Патологиялық аффект, әсіресе мысалға наркотикалық заттарды үнемі пайдаланатын наркомандардың бойында, не болмаса үнемі алкоголь ішімдіктерін пайдаланатын адамдарда мысалға патологиялық маскүнемдік деген, не болмаса басқа да аурулар болып табылады. Патологиялық аффект деген жағдайлар болады. Яғни ол өзінің санасының осы дертке шалдығуына байланысты бұзылуын айтамыз. Ал енді кем ақылдылық дегеніміз не нәрсе? Кем ақылдылық дегеніміз слабоумие дейді орыс тілінде. Яғни оның миының неғылмауы, дамымауы. Кем ақылдылықтың өзінің үш дәрежесі бар. Ауыр, орташа және жеңіл. Яғни ол былай аталады. Идиотия, ауыр түрі, имбецильность, орташа түрі, дебильность, жеңіл түрі. Егер де осы ауруларға тап болған адам болатын болса, оны да медициналық тұрғыдан анықтайды әрине. Біздер ол жағдайда оны ақыл-есі дұрыс емес деп танимыз. Сонымен бірге де психикасының өзге де дертке ұшырауы дейді. Яғни бұл белгілі бір жұқпалы аурулардың салдарынан адамның ми жүйесіндегі зат алмасуларының бұзуына байланысты әртүрлі күйге түсуін айтамыз. Сондықтан да бұндай жағдайларда оның ақыл есі дұрыс емес екендігі медициналық тұрғыда көрсетілуі қажет. Енді сіздер өздеріңіз білесіндер, кез келген адамды біздер ақыл есі дұрыс емес деп тани алмаймыз. Оның ақыл есі дұрыс емес деп тану үшін міндетті түрде соттың шешімі қажет болады. Міне, мен сіздерге айтып отырмын, осы медициналық және заңдық критерийлердің жиынтығы негізінде ғана біздер ақыл есінің дұрыс емес екендігін көрсете аламыз. Енді екінші бір белгісі ол адамның жас ерекшелігіне байланысты. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексіне байланысты 16 жасқа толған адам қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Яғни кез келген қылмыс бойынша 16 жас қылмыстық жас ретінде көрсетіледі. Енді осы қылмыстық жасты қалай біздер көрсетеміз? Егер де әрине оның құжаты болатын болса, біздер айтамыз, иә, сіз 16 жасқа толдыңыз деп. Енді осы жас қалай анықталады? Егер де айталық, оның туған күні дәл сол күні қылмыс жасайтын болса, ол қылмыстық жасқа толған ретінде есептелмейді. Қылмыстық жасқа толған келесі күн болып есептелінеді. Айталық, 15 майда ол 16 жасқа толып отыр делік, ол кешкі сағат 11-де қылмыс жасаған болса, оны біздер қылмыстық жасқа толды демейміз. Себебі ол 12-ден әлі асқан жоқ, түнгі 11 болып есептелінеді. Ал айталық, ол 16 май күні қылмыс жасалатын болса, ол уже 16 жасқа толып кеткен жасы ретінде анықталады. Сондықтан да қылмыстық жасқа толудың нақты осындай талаптары бар. Ал егер де айталық, оның қылмыстық жасын анықтайтын ешқандай құжат болмаған жағдайда оның жасын қалай біздер көрсете аламыз? Яғни документі жоқ, қолында ешқандай неше жаста екендігін дәлелдейтін ешқандай құжаттар жоқ. Ондай жағдайда міндетті түрде оның жасы немен анықталады? Сот арқылы анықталады. Яғни белгілі бір әртүрлі сараптама өткізу барысында біздерде гуманизм принципін басшылыққа ала отырып анықтаймыз. Яғни жылдың ең соңғы күні, соңғы айы есептелінеді. Яғни 31 декабр, яғни гуманизм принципіне байланысты 14-15 жас деп берілетін болса, 14 жасы алынуға тиісті. Міне үстіп оның жас ерекшеліктерде, яғни қылмыстың белгісі ретінде көрсетіледі. Онымен бірге қылмыстық құқық теориясында арналу субъекті көрсетіледі. Яғни бірақ та қылмыстық заңда ол нақты талап етілмейді.
мінекей қылмыстың субъектісіне қойылатын талаптар осылар болып табылады.